Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіне және Алматы қаласы мәслихатына сайлау 2016 жылдың 20 наурызында өтеді. Алматы қаласы бойынша 532 сайлау учаскесі бар. Әрбір учаске жанында мобильді халыққа қызмет көрсету орталығы құрылған. Азаматтар сайлаушылар тізімінде болмаған жағдайда мобильді халыққа қызмет көрсету орталығында сіздің тұрғылықты жер бойынша тіркелгеніңізді растау үшін өтініш жазуға мүмкіндік ұсынылады. Нәтижені алған соң азамат сайлаушылар тізіміне енгізіліп, дауыс беру үшін бюллетен алады. Сайлаушылар тізімінен өз мәліметтеріңізді міндетті түрде тексеріңіз. Жедел желі нөмірі 220-90-90. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісіне және Алматы қаласы мәслихатына сайлау 2016 жылдың 20 наурызында өтеді. Өз таңдауыңды жаса, дауыс бер.